Сіздермен бүгін өте ерекше, дәмді болып шығатын пен тағам жасауды көрсетемін. Осындай салмасымен бірге жасаймыз. Өте дәмді әрі ерекше болып шығады. Ал ендеше бірге жасайық. Күрішімізді ыдысымызға салып аламыз. 2-3 қайтара тазалап жуып аламыз. Ал енді отқа ыдысымызды қойып аламыз пісіретін. Кішкене сұйық майымызды құямыз. Және де жуып алған күрішімізді саламыз. Дәміне қарай ас тұзын қосамыз. Осылай араластырып аламыз. Ал енді үстінен суымызды құямыз. Осылай күрішімізді жауып тұратындай етіп су құямыз. Суы тартылғанша қайнатамыз. Суы азайған кезінде осылай оқтауымызбен немесе басқа бір затымызбен тесіктерін жасап аламыз. Арасын ашатын боламыз. Баяу отта қақпағын жауып пісіреміз. Бізге бір дана пияз, картошкамыз және де сәбізіміз қажет. Етті майдалап турап аламыз. Видеоны қарамас бұрын менің арнама тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Менің арнамда көптеген пайдалы оңай рецепттер бар. Каналыма кіріп, көріп шықсаңыздар, өте көп рецепттер бар. Және де қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Жаңа видеоларды бірінші болып көресіздер. Осындай ирек етіп кесетін пышағымызбен кесіп аламыз. Тағамымызға ерекше сән береді. Видео сіздерге пайдалы болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ал енді салмамызды пісіреміз. Күрішіміз суы тартылғаннан соң тағы да осылай тесіктерін жасап алып, үстінен 1 стақан суымызды құямыз. Және де баяу отымызға қақпағын жауып, тағы да қоямыз. Майымыз қызып болғаннан соң етімізді қуырып аламыз. Артынша пиязымызды салып қуырамыз. Пиязды да қызарғанша қуырамыз. Келесі картошкамызды, сәбізімізді қуырамыз. Бір ас қасық томат пастасын қосамыз. Және де ас тұзымызды қосамыз. Араластырып бірге қуырамыз. Үстінен суымызды құятын боламыз. Және де лавр жапырағын 2 ас қасық соя соусын қосамыз. Және де дәміне қарай дәмдеуіштерді қосуға болады.
бір қайнағаннан соң қақпағын жауып отымызды төмендетеміз. Бізде күрішіміз пісіп шықты. Осылай пиалаға салып аламыз және де үстінен қасығымыздың үстінен тегістеп аламыз. Және де ыдыстарымызға салып аламыз. Осындай дәмді тағамды жасап көріңіздер. Ерекше көңіл күй және де дәмді тағам болып шығады. Неке бізде салмамыз пісіп шықты. Күрішіміздің қасына саламыз енді әдемелеп. Осылай салып ұсынасыздар. Баршаңызға ас болсын. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.